Қызылорданың қос ғасырлық мерейтойына арналған өнер көші Сырдария және Жалағаш аудандарында жалғасын тапты. Шаһар өнерпаздары ауыл жұртшылығына концерттік бағдарламасын қойып, ән мен жырға бөледі. Қызылорданың 200 жылдық белесі облыс халқына ортақ дүбірлі той. Дархан елдің дәстүрімен қаладан шыққан өнер көші өңірді аралап ауыл аймақ тұрғындарына мерейтойдың лебін сезіндіруде. Бұл жолы бірлігі бекем, тірлігі көркем Жалағаш ауданы шаһар өнерпаздарын ерекше ілтипатпен қарсы алды. Байрақ негіз таңбасы, береке құт арнасы, тарихтың ашқан күндігін, қазақтың қызыл ордасы. Осындай жағдайға бізге жетуімізге осы елде топырақта туған азаматтардың, тұлғалардың, ақын жазушы ғалымдардың, өнер қайраткерлерінің, еңбегерлерінің республика көлемінде жарқырай шығып осы өңірді таныту деп айтуға болады. Қазір қызылордалықпын деп мақтанышпен кезіген жерді айтасың. Біздің спортшыларымыз болсын, әншілеріміз болсын, жаңа айтқан еңбегерлері болсын, Қазақстанда белгілі бір дәрежеде. Сол сияқты ел басқарып отырған қоғам қайраткерлері де қазір Қызылордадан шыққан Қазақстанда өте танымал, зор беделге ие, соның арқасында Қызылорда дегенде елең ететіндей жағдайға жетіп тұрмыз. Қызылордалықтар аудан жұртшылығын өнерімен сусындатып қана қойған жоқ. Елдің ауызбіршілігін нығайтып, еңбекте озат атанып, өлкенің әлеуметтік-экономикалық дамуына үлес қосып жүрген жандар қала әкімінің құрметіне бөленді. Ісімен үлгі өнеге көрсетіп, елге сыйлы болған азаматтар шаһардың 200 жылдық мерейтойына арналған төсбелгілермен марапатталды. Қызылорданы енді бала күнімізден білеміз ғой бұның енді. 200 жылын білмеген менен бергі 67 жылын жақсы білемін мен енді. 80 жылын Қызылорданы. Сондықтан қала көркейді, жетілді, өсігінгі жастар бақытты. Алла осы жастардың тілегін қабыл еткен, со Қызылорданың игілігін көріп атыр. Аудан тұрғындары қалаға әрине жиі қатынайды. Сондағы жеке тұрғындарға қалашылық көшенің өте ыңғайлысы, жөнделгені, абаттанып көркейгені мақтаныш етеді Жалағаш халқы және де соған үлкен ризашылықтарын білдіреді. Қаладан келген өнер көші аудандық мәдениет үйін дүбірге бөледі. Ақмешіт фольклорлық ансамблі ұлттық өнерді паш етіп, дәстүрлі әндер шырқалды. Концертке жиналған көпшілік Сырдың жезтаңдай әншісі Үміт Медеуованың өнеріне ерекше тәнті болып, зор құрмет қошемет көрсетті. Мереке құтты болсын, жерлестерімді шын жүректен құттықтаймын. Бұл 200 жылдық мерейтойға да жайдан жай келген жоқ. Қаншама аналарымыздың, аталарымыздың орасан зор еңбегінің арқасында соның жемісін ұрпақтары көріп, тойлап жатырмыз. Мұнан соң өнер көші Сырдария ауданында жалғасты. Облыс орталығына ең жақын орналасқан өлкенің тынысы қаламен тығыз байланысты. 200 жылдық мерейтой аясындағы игі бастамаларға сырдариялықтар да өз үлесін қосып, барынша қолдау көрсетті. Мерекелік кеште аудан әкімі Ғанибек Қазантаев игі лебізін білдіріп, шаһар басшысы бастаған делегацияға аудан жұртшылығы атынан алғысын білдірді. Осы қаланың қасында ауданымыз күнделікті біз көріп жүрміз, қаланың дамығанына, гүлденгеніне, қандай жаңалықтар жағылып отқандығына. Әр қаланың орталығы ол облыстың айнасы. Қазір өз деңгейінде осы облыстарда қатарында қаланың бірінші орын алып жүрген осы Нұрбек Машбекұлы бастаған ұжымға бәрлеріңізге жұмыстарыңызға сәттілік, абырой. Өстіп қаламыз гүлденіп, әдемілеп, көркейіп тұра берсін. Дүбірлі тойдың басты марапаты шаһардың 200 жылдық медалі Сырдария ауданында да өз иелерін тапты. Ардагерлер, білім, медицина, ауыл шаруашылығы секілді түрлі саланың білікті мамандары мен зиялы қауым өкілдері марапат төрінен көрініп, кеуделеріне төсбелгі тағылды. Қызылорда қаласы көркендеп әр жыл сайын көркендеп өсіп келатыр ғой. Соған біз, мен ойлаймын, өзімізді үлесіміз қосып атырмыз. Қаланың өсіп атқан, көркейіп атқан, дүрт көзбен көріп жүрміз, қуанамыз, мақтаныштамыз. Бүгін міне ауданымызға келіп, осы тойдың жалғасы ретінде Сыр еліне, Сырдария ауданына кеп, өнер көрсетіп, міне паш етіп атыр. Рахмет, жақсы дайындықпен келген, үлкен дайындықпен. Концерттік бағдарламада қаланың өнерпаздары ән мен жырдан шашу шашып, жалағаштық өнерсүйер қауымға керемет көңіл күй сыйлады. Қазақ туған үшін
30 күн тойын, 40 күн ойын дегенде Қызылорданың 2 ғасырлық мерейтойына арналған өнер көші енді Шиелі, Жаңақорған аудандарында жалғасын таппақ. Әділбек Жахан, Бөгенбай Басилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария, Жалағаш аудандарынан.